Былтыр Алматы облысы бойынша қоғамдық кеңес мүшелерінің шешімімен 25-ке жоқ ең өзекті мәселелер ұсынылды. Бұл туралы облыс әкімінің қауымдастық өкілдерімен кездесуінде белгілі болды. Марат Султанғазиев атқарылған жұмыстар мен алдағы жоспарларға кеңінен тоқталды. Өз кезегінде кеңес мүшелері бұл аталған істерді жүзеге асыру тек ортақ күш-жігердің арқасында мүмкін екенін атап өтті. Алматы облысының қоғамдық кеңесі жаңа құрылған жас ұйым. Қазіргі күні заңнама талаптарына сай 33 мүшесі бар. Олардың 84% ерлер, 15% әйелдер. Құрамындағы жастардың үлесі кеңес мүшелерінің жалпы санының 1/10 бөлігі ғана. Ал сапалық құрамы жағынан негізгілері азаматты қоғам институттарының өкілдері. Айта кетерлігі 9 аудан мен 1 қаладағы қоғамдық кеңес мүшелерінің саны 200-ге жуықтайды. Кеңес өкілдерінің айтуынша 2022 жылы облыс үшін тарихи оқиғаларға толы жыл болды. Алматы облысы бөлініп, Қонаев қаласына көшірілді. Дегенмен ауқымды аумақтық өзгерістерге қарамастан, қоғамдық кеңес халықтың әлеуметтік мәселелерін шешуге облыс өмірінің барлық саласы мен құрылымдарына белсенді қатысуын жалғастыруда. Ал мұндай құзырлы орган үлкен жауапкершілік жүктейді деп сендірді кеңес төрағасы. Алдымызда қандай маңызды шаралар күтіп тұрғанын бәрін біз осы жерде егжей-тегжейлі түгел айттық. Ендігі мәселе сол енді қазір сұрақ-жауап мәселесі болды. Мысалы, олды аудандарда, ауылдардағы болып атқан проблемді дүниелер болатын болса, егер шешілмей көптен бері түйін шешілмей тұрған мәселелер болса, осы жиналыстан кейін, осы отырыстан кейін біраз нәрсенің бас қайтарылып қалатын шығар деген бір ойымыз бар. Қоғамдық кеңес отырысында Алматы облысының әкімі өткен жылы атқарылған жұмыстарға тоқталды. Жалпы өңірдің әлеуметтік-экономикалық даму қарқыны тұрақты. Қай саласында да оң үрдіс байқалады. Қысқа мерзімді экономикалық көрсеткіш 107,5%-дан асты. Өнеркәсіп өнімінің көлемі 9%-ға, дерлік құрылыс жұмыстары 28,4%-ға артып, 790 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. 14%-дық өсіммен 609 миллиард теңгеден астам инвестиция тартылды. 2022 жылдың қорытындысы бойынша бюджетке 780 миллиард теңгенің түсімі түсті. Оның 396 миллиарды жергілікті бюджетке бағытталған. Сонымен қатар өнеркәсіп өнімінің көлемі 1 триллион 589 миллиард теңгеге жетті. Марат Сұлтанғазиев барлық бекітілген жоспарларды одан әрі жүзеге асыру керектігін айтып, сондай-ақ тез арада шешуді қажет ететін міндеттерге тоқталды. Жұмыстың бәрі алдыда деп айтса болады, өйткені жиналған проблема өте көп. Саяжайдан бастап, кейін баста Шалқай ауылдағы халықтың табыс көздерін нығайту бойынша жұмыстардың бәрі алда. Одан басқа бағана баяндап кеттім. Бізде облыста ең көп үш ауысымды мектептер бар. Бүгінгі күнге 52 мектеп, жайлы мектеп бағдарламасы бойынша ұлттық жоба бойынша 63 мектеп жоспарланып отыр. Оның үстіне тағы да бірнеше мектеп жеке қаражаттан, жеке инвесторлардың қаражатынан салынатын болады. Айта кетерлігі, отырыс барысында кеңес мүшелері су ресурстары, облыс орталығының инфрақұрылымын жақсарту және тағы басқа бүгінгі күннің өзекті мәселелерінде айтты. Бұл бағыттар бойынша тиісті шешімдер қабылданады. Амина Құдайберген, Жазира Исаева, Жандос Назарбаев, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы.